Ал санаулы сағаттар бұрын арнамыздың тілшілері энергетика министрлігінің өкілдерінен сұхбат алған еді. Олар қазан айының ортасынан бастап, Ай-92 маркалы бензин 157 теңгеге дейін қымбаттауы мүмкін деп отыр. Айтуларынша қазір қорда 125 мың тонна ғана бензин қалған. Ал халық осы айда шамамен 270 мың тонна жанармай тұтынады деген болжам бар. Оның 170 мың тоннасы ғана елде шығарылады, қалғаны импорт. Бензинді Ресейден тасымалдайтынымыз белгілі, сондықтан Қазақстандағы баға көрші елдікмен байланысты болады. Бұған жанармай тасымалы мен оны сақтауға кеткен шығынды қосыңыз. Жалпы қазан айында отандық бензин өндірісі көбейеді деп күтілуде, бірақ ішкі қажеттілікті өз жанармайымызбен толық қамти алмаймыз. Импорт көлемі әрі кетті дегенде 30-40 тоннаға азаяды. Келесі жылдың 40-ында Шымкент мұнай өңдеу зауытының екінші этабы біту керек модернизация. Сонда өзі толықтай Қазақстанды бензинмен, дизель отынмен қамтимыз. Және де 2 миллион тоннадай бензиніміз экспортқа шығуға мүмкіндік болады. Бір жағынан бағаны түсіруге мүмкіндік болады, бірақ екінші жақтан модернизация жасауға көптеген қаржы алынды, оны қайтаруға мүмкіндік болу керек.